Ассаламу алейкум. Құрметті қазақ елі. Мен Амангелді Джахин. Поселок Шортанды Акмолинской области. Я представляю оргкомитет оппозиционной политической партии Алга Казахстан. Также я бывший кандидат в Мажилис парламента Республики Казахстан. Был незаконно снят с выборов за якобы агитацию раннюю. Сегодня 1 мая, я хочу выехать в город Акмола для того, чтобы... Я сегодня подавал уведомление на митинг. Тема митинга была, это первое, помочь, чтобы Казахстан оказал России военную помощь в войне с Россией. И вторая тема митинга была выход из ОДКБ. Но мне отказали в проведении митинга. Но Токаев сказал же, подаешь уведомление, выходи на митинг. Вот я и выхожу. Но вот ребята из Шортанинского отдела полиции мне препятствуют выходу на митинг. Вот сегодня вот эта машина меня сегодня она вела наружное наблюдение за мной и сейчас от меня убегала. Вот сейчас меня хотят вручить, как обычно, незаконную повестку. Алейкум, көрінбей кеттің ғой. Серіксің ғой да? Ермексің ба? Серік. Құжатыңызды көрсетіңіз. Не себеппен? Мына машина мені неге күзетеді жанымда? Это незаконное наружное наблюдение. Так, майор полиции Ермек Серік, старший ОПН до 25-го года. Так, сіз участковыйсыз ғой да? Все, хорошо. Не себеп? Тоқтатқаныңыз, не себеппен? Сізге повестка. Одна и та же песня. Опять же незаконно, опять же я не подчинюсь, правильно? Солай емес па? Заңсыз болғаннан, мынау машина кімнің машинасы, мынау машина? Кімнің машинасы? Я, почему меня преследуют, почему меня наружное наблюдение ведет за мной, вот эта машина? Вам білмедіңіз ғой кім екенін. Қашат мені, қазір жанына барайыншы, қашады. Алейкум салам, сіз кім боласыз? Начальник отделения местной полицейской службы Шарипов Талгат. Недавно появились, да? Нет, я уже с 2003 года в этом роде работаю. Почему, скажите, вы представьте, пожалуйста. Начальник отделения местной полицейской Удостоверение, это меня не устраивает, как положено. До полного ознакомления, удостоверения личности я зачитаю вслух. Пожалуйста. Вот это, уберите, пожалуйста, вот эту банковскую карточку. Так, подполковник полиции Шарипов Талгат Серикович, начальник отделения, так, до 25-го года. Должность какая у вас? Начальник отделения. Так, в чем дело, скажите, пожалуйста, Талгат. Почему мне препятствует моему свободному передвижению? Почему вот эта машина ведет наружное наблюдение незаконно за мной? Нет, вам не препятствует никто. Как это не препятствует? Вы же препятствуете сейчас. Нет, вам хотят просто вручить повестку. Она незаконная, сразу говорю. Я ваши явки в отделении полиции. Но она же незаконная. Ну, это уже законность, вы можете оспорить. Да, это... Ну давайте начинать. Скажите, пожалуйста, вот этот молодой человек, вот в гражданке, пусть подойдет, представится. Сіз кім боласыз? Неге мені заңсыз... Так, Сулейменов Ержан Кайгельдинович, лейтенант полиции. Почему вы ведете за мной незаконное наружное наблюдение? Как это вы возле моего дома стояли, когда я начал к вам подъезжать, вы начали убегать от меня? Никто не уезжал, никто не... Қалай не... Я же зафиксировал. Кім? Атын қалай еді жаңа? Талғат? Ержан. Никто за вами слежки не делал. Неге қашасың мен саған жақында бергенде, неге қашасың? Вот стоит, нагло врет молодой человек, убегал от меня. Когда я хотел подъехать, познакомиться с ним, убегал от меня. Повестку возьмите, пожалуйста. Хорошо. И едете с поводом. Если она незаконная, я сразу говорю, Талгат хоть, да? Да, Талгат. законность вы Нет, можете я оспорить. оспаривать не буду, я просто-напросто не явлюсь и все, я сразу говорю. Вопрос в качестве свидетеля вам к следователю. Мне давайте отдельное поручение, которое Зачем там... отдельное поручение? Вас повестка вызывает. Так, смотрите. Так, в качестве свидетеля
А где это Кмайда? Фамилия следователя нету. Следователя фамилия в поручении написано. Кане, поручение, Маназирды был, говорит. И потом... Написано. Там кабинет указан. Какой кабинет? А Маназирды дознаватель варба? Дознаватель и следователь? Дознавателя нету. Это Вот уже незаконно. Мне повестку имеет вручать только право. Дознаватель участковый не имеет права мне вручать. Дознаватель, он поручение выдал, мы согласно поручению. Так, смотрите, я вам перечисляю нарушения. Здесь дознавателя нету, который обязан мне вручить. Или следователь. вам смотрите. Подождите, Талгат, дайте я скажу. Подождите, я вам разъясню. Вам могут и почтой эту повестку прислать. Тогда это что, тоже незаконно? Пусть почтой вручает. Почтой могут прислать. Пожалуйста, Могут любым почтой. доступным способом вас Дё- оповестить и уведомить. Давайте, Вам вручается... мою часть давайте, я это буду публиковать в сетях и о том, что... Пожалуйста, это ваше право, ну повестку вы получите и вам... Я получу, расписываться не буду, но я буду это публиковать и о незаконности ваших действий. Пожалуйста. Давайте, теперь могу. Так, я остану, Талгат. Кем получается? Вы первый зам, да, получается? Я Или не кто? первый зам, А я кто? начальник отделения. Начальник отдела чего? У вас же там много. Местной полицейской службы. Это что, начальник РОВД, что ли? Нет. Это курирую участковых инспекторов и по делам несовершеннолетних. Вот этот человек вел незаконное наружное наблюдение. Это незаконно. Это санкции прокурор только делает такое действие. А вы почему решили, что он ведет незаконно? Ну, он стоял возле моего дома. С утра, с раннего утра. И он уже не первый раз это делает. И когда я начинаю подъезжать, он убегает от меня. Так. Сейчас, секунду. Все, құрметті жігіттер, қыздар, мне маған заңсыз повестка берді, но я сразу говорю, я подчиняться этой повестке не буду. Я никуда не поеду. Но меня не препятствует выехать в город. Сегодня, я как объявлял, сегодня я подавал уведомление на митинг, но мне отказали. Тему митинга я сказал, что Казахстан обязан оказать необходимую помощь Украине в войне с Россией. И второй выход из ОДКБ. Мне отказали. Ну, только я сказал, сейчас на митинг можно. Подал уведомление и выходи на митинг. Вот я пытаюсь выехать на митинг, но мне препятствует. Токаев врет, как очередной раз Токаев. Ложь. Нет никакого нового Казахстана. Нет никакого нового Казахстана. Это ложь, очередная ложь. Она даже, по-моему, еще хуже стала, чем при Назарбаеве. Сондықтан, у нас и сегодня и погода испортилась. Сегодня прогуляться не получится по набережной города Акмола. Так что, ребята, осылай, хочу сказать, что нового Казахстана нет. У нас диктатура. И она жестче и жестче становится. Если мы дальше будем спать, она у нас превратится в Северную Корею. Все, я завершаю. Алга, Казахстан! Салам алейкум, пацаны. Че вы пришли? А? Ехать болсыңдар? А, участковый? Ехать болсыңдар деймін. Кімсіңдер? А? Представьтесь. Вы кто? Я держу, А? помогаю. Полы моешь? Нет, помогаю. А? Помогаю. Полы здесь моешь, что ли, или что? Ну я же у тебя интересуюсь, что здесь делаешь, а? Помогаю. Вызови ментов, а? 102 вызови. Кто это такие? Пожалуйста. Вот этот вот участковый, в прошлый раз, который участвовал в нашей краже, сидит возле моего подъезда. Вон его автомобиль, который в прошлый раз участвовал во всем этом. Сегодня 1 мая. Мы сегодня планировали выйти прогуляться
И по всей видимости нам не дадут. И есть кашып қой, не звондаватсыңдар? А, қалайсың? Көзің қып-қызыл ғой. Ұйықтамағансың ба? Спи телефон. Спи телефон, мадин. Қазақстандықтар, мен қоғам белсенді Оразбаев Амангелді. Бүгін 1 май. Мен үйде отыр едім. Үйдемін. Былай енді ұйғанымда едім. Сонда билік деген міне артымыздан бақылап мына машина, не машина екенін қазір білемін. Тағы біреуі келе жатыр әне. Иә, барайық енді, түсірейік. Ассалаумағалейкум барлықтарыңа ағайындар. Мереке тойлап жүргендерің бар болса, мерекелерімен, бірақ та мен ешқандай мерекені тойлап жатқан жоқпын. Бүгін себебі 1 мамыр күні 2023 жыл, қазір терезені жауып қояйын. 23 жыл, сағат деген 1-ден 25 минут кетті. Бүгін 1 мамыр күні ғаламторда қазақ сегментінде жүрген ақпарат болатын. Бүгін общий республиканский митинг болады. Алматы қаласы Горький саябағында жариялады оны. Соған енді мен бара жатырмын, соған Алла қаласа. 90% о жерде ғаламтордың бәрін өшіреді, короче. Сондықтан мен оны міндет түрде бейнеге жазып, телефонға жазып, тағы да өзімен бірге камера алып шықтым, видео камера. Бәріне жазып, Алла қаласа енді алып кетпесе, короче,
біраздан кейін түстен кейін ба кешке жақын ба әйтеуір жариялайтын боламыз. Әйтеуір бірдеңке бүгін қызық болайын деп отыр да негізі. Сол митингте талаптар болғанда ең бірінші талап ол Жаңаөзенді қолдаймыз деген. Екінші, үшінші талап ол Евроазиаттық одақ дейміз ғой, экономикалық одақ. Содан шығу, ОДКБ-ден шығу, содан кейін тағы да, ну енді Қытай ол шетте қалмайды, по-любому, короче, мен ойлаймын солай. Қытайдың экспансиясына қарсымыз деп айтамыз бір сөз Алла қаласа, оған жеткізсе бәріне, митингке. Сол, бүгін тағы да жаңа қосылып отқандарға айтып қояйын, бүгін 1 мамыр, бүгін Алматыда Горький саябағында митинг болады деп хабар келді маған, соған мен енді бара жатырмын, короче, сөздің қысқасында. Сол. Маңғыстауды қолдаймыз, жанармайлардың бағаларын бәрін реттеуге талап етеміз, Алла қаласа. Сосын ЕС-тен, ОДКБ-ден шығу, короче, сөздің қысқасында. Сол ағайындар, екі сөзбен айтатыным сол болатын. Мен қазір рөлде келе жатырмын өзім. Горький саябағына бара жатырмын мен. Сондықтан хабарда болыңыз ағайындар. Әр қалада негізі бүгін общереспубликанский митинг деп жариялады. Мен историяға қойдым ол бейнені. Көрсеңіздер болады. Сіз қай қаладан болсаңыз, енді өздеріңіз білесіңдер, барасыңдар ма, барамайсыңдар ма, бірақ мен өзім үшін шештім, мен барам деп. Сол ағайындар, жаңалықтардың сол, екі сөзбен айтқанда. Тек қана амандықта жүрсек, не дейміз енді? Сау саламат болыңдар. Хабар күтіңдер енді. Алла қаласа, ғаламтор өшірмесе, тікелей эфирге шығамыз. Ғаламтор жоқ болса, енді бейнені кешке ма, әлде түстен кейін ма, енді Құдай біледі оны. Әйтеуір жариялатын боламын енді, Алла қаласа. Сау саламат болыңдар, тек қана амандықта жүрсейік ағайындар. Мен кетті. Ол жақсы. Так, міне. Жандарбек екеуміз үйдің маңынан таңертеңнен бағып тұр, біздің үйден шығып жатыр. Так, Жандарбек барсам, міне. Мен орынға басып, үйдің жанында таңып тұр, көреміз. Міне, ақ машина. Ау. Қосылды ма? Кет. Жүре берейік. 2 сағаттай уақыт. Мынау 1 май мейрамға шығармайтын саздар бар ғой. Так, алдын ала жұмыс шығып отыр. Қазір ұсталап кетсе де бітірмегенде не хвостарын жібереді ғой. Қазір келеді ғой. Крыса ғой, крыса. От шыққандар қазір не жібереді. Қайсыны өтпей шығамыз? Қайсыны өтпей шығамыз? Мына жерге тоқтайды ғой. Мына жерге тоқтайды ғой деймін. Кім тоқтайды? Автобус ана жерге тоқтайды ғой да. Бүгін 1 май. Ана екеуі тұрсын не ма? Тұрсын солай ма? Жаңа бұлай содан кейін басқа шаруасы жоқ ана жерде. Пока айырып қоямыз ба? Пока айырып қойып тұрып. Соған айырамын. Айыратым.
көреміз. Так, мыналар әлі тұр, сағат 2-ке таяды ғой деймін, иә? Шығаламайтын болдық енді. Әлі тұр. 2 машина. Енді шығайын десе ұста алып кетеді ғой, бекерден бекер барып отырғанша. Мыналар далада отырсын. Ладно, давайте. Ақтөбедегі Ақтөбе мұнай газ компаниясының почти 95% акциясын Қытайдың меншігіне сатып жіберді Ақтөбедегі. Ақтөбедегі Мартоп мұнай, Көкжиде мұнай, Құмсай мұнай, ең ірі газ мұнай компаниялар толықтай Қытай меншігіне сатып кетті. 97%. Мына Көкжиде мұнай ірі мұнай кен орнының астында жаңағы тұщы судың несі бар. Жаңағы үлкен көлемді тұщы су бар. Оған да қазір қауіп қатер төніп тұр жолдастар. Қызылорда облысының Құмкөл атты мұнай газ компаниясы мына Шымкенттегі Шнос жаңағы бензин шығаратын, жанармай шығаратын сол заводтарда Қытайдың меншігіне сатып кетті жолдастар. Маңғыстаудағы Маңғыстау мұнай газдың 49%, Қаржанбас мұнайдың 49% акциялары мұнай газ компаниясы жартылай Қытай меншігіне өтіп кетті. Жалпы айтқанда Ақтөбе облысындағы мұнай газ өндірісінің 90%, Қызылорда облысының мұнай газ өндірісінің 65%, Атырау облысының мұнай газ өндірісінің 30% Қытай компанияларының үлесінде. Яғни Қытай компаниялар экономикамыздың әр саласына барынша кіріп жатыр. Және оларға біздің билік сатып жіберген акциялар үлесін кері қайтарып алу өте қиын. Тіпті ол үлесті біздер кері алу мүмкін емес деуге болады жолдастар. Үшінші негізгі проблема